Австралияның Сидней қаласындағы Палм-Бич жағажайында иттер серфингпен шолданып жүр. Олардың тақтайға мініп, су бетінде зымырап жүргендеріне 10 жылдан асқан. Салпан құлақтардың өз бапкері бар. Ол серфинг бойынша бұрынғы әлем чемпионы. Крис бұл иттерді көшеде қаңғып жүрген жерінен асырап алған. Ол адам мен жануардың спортпен бірге айналысуы бірін-бірі жақын түсіну үшін таптырмайтын мүмкіндік дейді. When they're on here, they're not allowed to move. He's looking for birds right now. Бала тәрбие сияқты мұнда бәрі тәртіпке байланысты. Иттер тақтайда келе жатып артық қимыл жасамау керек. Жан-жағына көзімен қарауға рұқсат, бірақ қозғалуға болмайды.